Бергеш. Бар, мектептің үлкендерін шақырып келші бар. Пошел нахуй, керек пе өзің, шақырып ал. Қай жылғысың? 2010, чё там? Қазірдің мектептің 2010-дарына дейін бес қой, И бір штук Winston X-Style серия беріңізші маған. Құрметті алматылықтар, бәріңе көрінді ма негізі бүгін? Или мен жынды болайын деген ба? НЛО кәдімгі. Қаяғында тұр еді жаңа. А, міне, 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 көріп тұрсыздар ғой? Мусор төгіп беремін. Иә, иә. Ей, бала қайда? Ебать. Сенің шатасып кете беретін досың. Е, Бека, қалай жағдай? Түсінбедім. А, кешіріңіз. Кешір, папа. Нәзік бас. Е, ол мен кеспейді ғой, ұрады ғой. Басымен ұрады. Арғы жағымен ұрады. Мынаның суын ағызатын жер қайда? Е, же, мә, алма же. Фу, құрттап кеткен ғой анау. Е, құрттаған тәтті болды қайта. Не қылды? Ағаш кіріп кетті қолыма. Немене? Ағаш кіріп кетті қолыма. Ой, ешнәрсе қылмайды ол. Өліп қалмайын ба енді? Ой, өлмейсің. Ой, мынау талып бара жатыр. Скорый шақыр. Тамақ же, Азамат. Тарелкаға сап бермейсіздер ма? Ой, мамочки. Кет жынды. Е, жиен, сен осы қызың бар ма? Қызым бар. Е, кетші сен, өзің қыз сияқтысың ғой. Кетші бар, апшуымыз бар, еркекпіз ғой. Тікенді алдым, тікен. Егер де біз хирург болсақ. Так. Біз келмесек өліп қаласың, ә? Арзан укол салып жіберейік па? Так, операционныйдан артық адамдар шығамыз. Шығамыз. Ей, жата беріңіз, жата беріңіз. Өй, сізге қатысы жоқ қой. Кесейік кішін. Қарбыз кесіп жатсың, дұрыстап кессей. Так, не болған маған? Тамақ жеп атып, ішіне қылшық кіріп кеткен дейді. Йо, мынау қыл жеп атып, ішінен тамақ шыққан сияқты ғой. Егер де біз фельдшер болып кетсек. Кешіріңіз, сіз Борат емессіз ба? Борат? Иә. Ой, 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 ой. Малға теңеш, малға, хайуанға теңе, Боратқа теңегенше. Аяқ киім шешпейсіз ба? Аузың жап. Қай жер? Мына демей, нақты, нақты айтсаң, Пасекең түсінбей жатыр ғой. Не жеп еді кеше? Рашки. Қалды ма? Иә. Ысытып жібересің ба біз? Так, ауыра ма мына жерден басым? Мына жер ше? Ауыра ма? Ауыра ма? Ауыра ма? Осы жер екен. Ауырып жүрген ғой. Мынаны тамаққа дейін ішесің, мынаны тамақтан кейін ішесің, мынаны тамақпен бірге ішесің, мынаны сұрап өткен ба? Өтіп кеткен. Осыны да ішесің. Түнде жатасыз ғой, сол кезде анау беліңіз жөтелмей ма? Жөтеледі. Вирус деп жазып жіберемін ғой. Тағы да дәрілер бар, сіздерге жазып берейін списокке. Мынаны ертең аптекаға апарсаңыз, Қай жылғысыңдар? Ассалаумағалейкум, братан. 2008 ғой, братан, не оқып? 2008? Не жеп өсіп жатсыңдар? Агуша ғой, агуша. Агуша? Алма дегенмен ғой, братан. Е, молодец. Қаяқта сатады ондай? Е, ертең аңға шығайық, аң аулағым келіп тұр. Аха. Не бар ататын? Ой, не бар дегенде, Басеке, не атқыңыз келеді, соны әкеліп береміз. Пілдің мұрнынан атқым келіп тұр. Болды ғой, Басеке? Пілдің мұрнынан атып, мұрын болған шаш жібергім келіп тұр. Болды, болды, Басеке. Не, iPhone 26 дайын болды ма, не болды? Ой, дайын болғанда, Басеке, 16 енді шығып жатыр ғой. Сендерге ғой, қарапайым адамдарға. Бізге 26-мен жоқ қой қазір. Ойбай, Басеке, неғып тәкаппарланып кеткенсіз? Істемеймін мен бұл. Атасаңдаршы. Голливудтағы осырт дүние. Ассалаумағалейкум, мәке, сәке, қандайсыз? Бір қарызға бір 500 мың теңге бере тұрасыздар ма? Өтініш. А, шүберектің өзі бір 1 миллион теңге дей тұрады. Алло, Кумбаба. Короче, үйге бір 4 жираф, 3 зебра, 2 кенгуру, 6 қасқыр салып жіберсей, үйден зоопарк ашып жатыр ғой. Сосын ана жираф, кенгурулар тексеріп жіберіңдерші, өткенде 2 кенгурудың қалтасы жыртық, зебралардың тістері жоқ болып тұр. Ал, амандаспай ма не? Ой, Басеке, ол мүсін ғой шын. Үйші, амандаспай ма не? Амандасады, Басеке? Е? Е? Ей, Мақсат, ана мүсінді бері қарай алып келіңдерші. Қатайып тұр ғой.